Dostlar, tікелей эфирімді ары қарай жалғастырамын. 3000 гектар жері бар, шаруалар мені су келмейді деген мәселесі. Неге сізде су жоқ? Су тек жоқ, су деген сек малды, агора жеріміз құр жатыр далада. Ешқандай су, шаруа қожалығым бар, тоқберге шаруа қожалығым бар. Ешқандай жылда егеміздейміз, аударамызда тастаймыз, ешқандай су жоқ. Әшеп қалады. Су бармайды, ешқандай каналдар жоқ, ешқандай жоқ қой. Су ағымады, су жетпейді біздің Қаракемер ауылында. Қаракемер ауылында су жетпейді, жоқ. Биыл осым су деген тапса, малдардың бәрі шын айтқан сусыз далада аңқып кетті. Жоқ, су деген жоқ. Қаяққа кетті осынша? Су жатыр, біздің Қаракемер жеріне ешқандай су бармайды, ешқандай. 3000 гектар жердің соның бір мынақ гектары суармалы жер деп, басасымен Багараға неге ауыстырып тастаған? Onu bilmemiz yani. Ол өздері мына жоғарыдан жіберген ақша бұрыннан бәрі болып тұрған. Егінмен айлансамыз, мысалы үшін қазір бізге айтады қылша егіңдер дейді, қылша ексек қылшаға ғана су беріледі дейді. Ал жерде бізде қылша емес, тек қана ақ егістігіміз бар, тағы да егетін. Ол жоңышқамыз бар. Біз ауыл шаруашылығымен айналысып жатырмыз. Ауыл шаруашылығында бізге не керек? Жем керек, шөп керек. Біз шөбімізді қалай аламыз? Бір орақ шөбімізді орып аламыз. Екінші орақта бізге судың тапшылығы болмағандықтан, сондықтан біз жаңағы сатып алуға мәжбүр боламыз сол суды. Шөпті. Сол себептен бізге су керек. Міне 3000 гектар жер жатыр Қаракемер ауылында. Қазір бос жатыр. Бос жатыр емес, біз жұмыс істеп жатыр. Жұмыс істеп жатырмыз. Не дегенбіз? Тек қана ақ егіс егемізде отырамыз болды. Бір орып алатын ақ егісіміз дегенбіз. Оның өзін мынау Құдай Алла тағала берсе суды, сол судың арқасында ғана біз сол жауын шашынның арқасында орып аламыз, бітті. Ал енді ары қарай бірдеңке істейік десек, соны игерейік десек, мынау Жамбыл каналының басында тұрмыз ғой. Міне ана жерге дейін бетондап қойыпты. Бізге осындай бетондап, әдемілеп су әкеп берсе, біз егінді егіп, қылшаны егіп, алманы егіп, басқаны бәрін егуге дайынсыздар ғой? Дайынбыз. Неге дайынбыз? Дайынбыз. Ауыл шаруашылықта сол жақта өнімдер өндіріп жатыр, қаншама мысалы үшін жер жатыр. Қанша ауыл бар? Тура осы жолда Құмтиын ауылы бар. Жолда осы каналдың бойында жолда Құмтиын ауылы бар. Құмтиыннан кейін Қаракемерге баратын 3000 гектар жеріміз бар. Суармалы. Енді осы суға жауап беретін экология министрлігімен су шаруашылығы комитетіне мен деген осы шаруалардың шаруасын жолдаймын. Жергілікті әкімдікке сілтеудің бұл жерде ешқандай жөні жоқ, өйткені суды беретін жергілікті әкімдік емес. Мына каналға жауап беретін жергілікті әкімдік емес. Бұған жауап беретін министрлік сіздер, және Қазсушар деген ұйымдарыңыз. Сол ішінде осы ауыл тұрғындарының осы шаруа істеймін деген шаруалардың мәселелерін сіздер жасамасаңыздар, енді бұл шаруалар қайда барады деген сұрақ сіздерге туындайды. Неге сіздер осындай министрлік болып отырып, мына шаруалардың проблемасы шешілмейді? Рахмет. Қазір алып жатырмын. Мен қазір шаруа қожалыққа алға жалғастыра аламын. Ештеме жоқ қой. 1000 теңгеден алып жатырмын. 1200-ден алып жатырмын. Жоңышқа өспей де қалды. Судың жоқ болмады. Қазір мен шаруа қожалыққа алға жалғастыра аламын. Су болмаса. Өмір бақи сатып аламыз ба соны? Жеріміз тұр ғой, қанша кем жер бар, ешқандай ештеме жоқ, су жоқ. Суға келіп тіреледі. Сусыз ештеме болмайды ғой ешқандай.